Қазақстанның тарихы ерекше. Ықылым заманнан бастап, ол ұлы жеңістермен қатар ауыр сынақтарға толы. Бабаларымыз жеңістің қуанышымен бірге жеңілістің ащы дәмін де татқан. Соған қарамастан олар кең байтақ жерімізге көз тіккен, шапқыншы жаулардан қорғап, ұрпақтар үшін сақтап қалды. Ұлы батыр бабаларымыздың ғасырлар бойында халықтың арманы орындалды. Қазақстан егеменді тәуелсіз ел болды. Егеменділіктің шаттығынан гөрі сол кезеңнің көлеңкі тұстары ауыртпашылығы басым еді. Батыс саясаттанушылары сәуегейлік танытып, жас мемлекетте этника аралық шиеленіс көбейеді. Экономикалық байланыстардың үзілуі, төленбей жатқан еңбекақы, бір сөзбен айтқанда қирап құлдыраған құрылым еді. Өнеркәсіптік шығыс өлкесінде де жағдай мүшкіл болатын. Мыңдаған жұмысшылар нәпақасыз қалды. Онымен қоймай, дүкендерді сатып алар дәнеңеде болмады. Бос жатқан сөрелерге сол кезде қол жетпейтін азық түлік түрлері айталық жұжық анда-санда пайда болатын. Міне осындай қиын кезеңде Қазақстан тарихындағы тұңғыш бүкіл халық сайлаған президент Нұрсұлтан Назарбаев өз қызметін қолға алған болатын. Буыны қатпаған жас жаңа мемлекетті аяғынан тік тұрғызып, миллиондаған отандастарына көшбасшы болып, болашаққа үмітпен, сеніммен нық қадам бастырып, жүректерге от жақты. Міне, 90 жылдардың басы мемлекет басшысының Қазақстанның шығысына тұңғыш сапары. Президиумнан кейінгі дайындалған орындар бос тұр. Жас жетекші қалың халықтың ортасында. Нашей жизни сейчас, в трудностях наших, диалог наш друг самый главный. Если будем разговаривать и находить общую точку, нравится он мне, не нравится его позиция, это второй вопрос. И раз я взялся руководить, я должен находить консенсус. Иностранное слово модное стало. Значит, вот искусство политического руководителя. Сол кездің өзінде Нұрсұлтан Назарбаев адамдармен ортақ тіл табысып, білімділігімен, салиқалығымен сенімге ие болды. Оның шешіміне қанағаттанбағандар аз болған жоқ. Дегенмен барлықтарын мәмілеге келтіріп, толғандырған мәселелер төңірегіндегі дұрыс шешім қабылдап, халықты бір мақсатқа жұмылдырды. Но есть один вопрос, который, ну, на мой взгляд, окончательно бы стабилизировал обстановку. Это при рассмотрении вопроса об изменениях закона о языках, все-таки признать русский язык тоже государственным. Язык межнационального общения, русский язык, действует наравне с государственным языком. И тем более мы записали, ни одна республика не записала, что действует на территории Казахстана наравне с государственным языком. Никто не записал, только мы. Биліктің басынан бастап, Нұрсұлтан Назарбаев көкейтесті мәселелер төңірегінде ашық пікірлесіп, дұрыс шешім қабылдады. Болашаққа жол нұсқап, өзінің көрегендігімен таңдандырды. Мы уже вошли в рынок. Это очень сложно. Я сказал, разные будут. И бедные появятся на первых порах, и богатые появятся, и прилавки будут пустеть первый год, особенно когда начнет расти цена. Но нам надо перетерпеть и пережить этот короткий период. Все это делается ради лучшей жизни завтра. Сол кезде облыс тұрғындары оны сенімсіздікпен қабылдады. Мемлекет басшысының жоспарлаған ірі мақсаттары іске аспайтындай көрінген. Наша демократия дорастет, все поймут равенство всех наций до конца. И все поймут, что власть должны быть все национальности представлены. И все поймут, что по-другому жить нельзя нам. Это счастье наше. Айтқазы Шерубаев облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Дәл сол кезде есте қалған кездесудің куәгері. Өте шиеленісті пікірталас өткенін еске алады. Бірақ елбасы әр қойылған сұраққа қанағатты жауап беріп, көпшіліктің көңілінен шыққан. Сол кезде айтқан сөзі, бұның бәрі уақытша. Бұған сен, бірімізге біріміз сеніп жұмыс істесек, бірімізді біріміз ұстасақ, халықтың ұлтына бөлінбей бір жүріп бірге істесек, осының бәрі уақытына келінеді. Сіздердің балаларыңыз университетте оқиды, шетелде оқиды, неше түрлі мысалылар салынады, неше түрлі оқу орындары ашылады. Мұның ең қызығы алда, сондықтан бірлік жұмыс істеуіміз деп келгенде, сонда қандай білгір адам, қалай алға қараған, бір жағынан Алланың берген бақыты еліне сенгендігі болу керек. Сол айтылғандардың бүгін барлығы орындалды. Сол кездесудің нәтижесінде Нұрсұлтан Назарбаев
өзінің сенімді жақтастарын қоғам қайраткерлерінің арасынан байқағаны сөзсіз. Мы все восточные казахстанцы с вами. Спасибо. За нашу республику. Міне осылай, оның ынтымақ пен бірлік идеясы көп ұлтты Қазақстан халқының қолдауына ие болды. Бұл маңызды істі алғашқы болып қолға алып жүзеге асырғанда шығыс қазақстандықтар 1992 жылдың шілде айының 25-сінде белгілі қоғам қайраткері Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Лео Шихтің бастамасымен республикадағы алғашқы достық үйін құру, бұрын соңды болмаған бірлік пен келісім институтын ашу іске асырылды. Облыстық достық үйінің Өскемендегі ашу салтанатына елбасының өзі тікелей келіп қатысты. Шығыс қазақстандықтар Қазақстан халқы ассамблеясының кіші ассамблеяның шығыс жерінде құрылғанын мақтан тұтады. Ол идея республикадағы алғашқы достық үйін президенттің өзі ашқан кезде туындаған еді. Қазақстандағы тұрақтылық, бейбітшілік пен достыққа бүткіл әлем қызыға қарайды. Мұның бәрі біздің мемлекетімізді бірлікке жұмылдырған ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көрегендігі мен ойшылдығының арқасы. Осындай кемеңгер адамды заман өзгеріп, КСРО-дай алпауыт одақтың құлдыраған шағында тәуелсіз Қазақстанды бүгінгі күнге жарқын болашаққа жетелеу үшін халыққа тағдырдың өзі тарту еткендей деп толғанады шығыс қазақстандықтар. Міне 25 жыл бойында аймақ күннен күнге дамып гүлденіп келеді. Президенттің тікелей қатысуымен көптеген игі шаралар іске асырылды. Облысқа келген әр іс сапарында ол қарапайым тұрғындармен жүздесіп, өндірістік және әлеуметтік нысандарды міндетті түрде аралап, жай жапсарымен танысады. Міне осылай шығыстың дамуын өз көзімен көреді. Қиын қыстау жылдарды да еліміз өз көшбасшысымен бірге өткізді. Оның тікелей қолдауымен шетелдік инвесторлар қаржы құйып, зауыттар жанданды, жұмыс орындары ашылды. Оның қандай табандылықпен келгенін Нұрсұлтан Әбішұлының өзі ғана біледі. Ең бастысы нәтиже бар. Елдің экономикасы ұдайы дамып, 2000-ші жылдары тіптен жоғарғы сатыға көтерілді. Қазақстанның шығысында әлеуметтік мәселелерге зор көңіл бөлінеді. Оның ішінде жетім балаларға қол ұшын беру алдыңғы қатарда. Аймақ бойынша алғашқы облыстық балалар ауылы Өскеменде ашылды. Ол 75 балаға арналған. Дети, государство вас заботится. Вам здесь нравится, да? Да! 2002 жылы Ридерде Еуразия шеңбері атты жас жонашылардың бірінші халықаралық форумы өтті. Басқосуға Нұрсұлтан Назарбаев тікелей қатысып, Лениногорскінің бұрынғы тарихи атауы Ридерді қайтару туралы жарлығын оқып, болашақ қалам шеберлерін құттықтап, бұл мамандықтың маңыздылығына тоқтала тілек білдірді. Қазіргі таңда әлемдік деңгейдегі бірегей пікір алмасу алаңына айналған Еуразиялық медиа форумның осы жылы сол жерден бастау алуы да тегін емес. Араға бір жыл салып, Нұрсұлтан Назарбаев шығысқа тағы ат басын бұрды. Осында тәуелсіздік туын көтергеннен кейін Барашылық даңғылын жалғайтын жаңа көпір салынған болатын. Бұл көпір облыс орталығының дамуының айқын көрінісіне айналды. Тұрмыс түзеліп, аймақта бұрын қарапайым тұрғындардың қол жетпеген автокөліктер саны ұдайы өсті. Сонымен қатар облыста көлік құрастыру кәсіпорны Қазақстан бойынша алғашқы болып ашылды. Отандық Нивалар сатылымға шығарылды. Президент елімізге жаңалық енгізген автоөнеркәсіп ісін жоғары бағалады. Елбасының тікелей қолдауымен отандық автоөнеркәсіп қарқынды дами бастады. Және 2005 жылдан бастап шетелдік автокөлік Шкода маркасын құрастырып тұтынуға ұсынды. Жалпы алғашқы 2000-ші жылдардың ортасында аймақ өнеркәсібі нығайып өрледі. Еліміздегі ең ірі мырыш және басқа да металдарды өндіруші Қазақ мырыш кәсіпорнында ауқымды жобаларды іске асыруда. Жалпы аймақта әртүрлі салаларда инновациялық тұрғыдағы ізденістер көптеп саналады. Тұңғыш технопарк іске қосылды.
шығыстың ғалымдарының ізденістеріне Нұрсұлтан Назарбаев көңіл толғанын жасырған жоқ. Өйткені 2005 жылдың өзінде елімізде білім беру мен ғылым саласына 57.5 миллиард теңге бөлінген болатын. Бұл қомақты қаржы 2000 жылымен салыстырғанда 4 есе көп. Бұл саланы қолдау өте маңызды деп баса айтқан еді елбасы мектеп түлектерінің мерекесінде Ақжолтай тілек сөзінде. Семейде кәсіпкерлермен өткен кездесу нарықты кеңейту төңірегіндегі сұрақтарға толы болды. Міне сол кездің өзінде елбасы интеграцияның қажеттілігіне сенімді болатын. Нам нужны рынки. Почему я говорю об интеграции с Россией? Единое экономическое пространство четырех государств, Евразийский союз, все, Центральная Азия объединена. Я ищу для вас рынок избыта. Елбасының саясаты салихалы, істері тыңғылықты және шешімдері нық. Әр қадамды алдын ала болжайтын көрегендігіне кешегі қарсыластарда таңдана мойындайды. Әсіресе ұлы жібек жолын қайта қалпына келтіріп, жаңғырту идеясын көпшілік құптап қолдады. Өйткені Қазақстан жері географиялық орналасуына байланысты да Еуропа мен Азияны байланыстыратын көпір бола алады. Осы тақырып аясында Өскеменде шетелдік инвесторлар қатысқан 17-ші пленарлық пікір алмасу отырысы өткізілді. Бірлесіп атқарылған жобалар барлығына пайдалы. Оның айқын үлгісі ретінде Азия авто кәсіпорны Шевроле конвейерлік өндірісінің іске қосылуын айтқан жөн. Бұл отандық автоөнеркәсіптегі тарихи оқиға. Тағы бір өнеркәсіп алыбы титан магний комбинатында 2000 жылдың соңына дейін жаңа тиімді титан қоспаларын өндіру жобасын аяқтау көзделген. Оның басты мақсаты дайын өнімдерді шығаруға көшу. Титан бірегей металл, ұшақ құрастыру мен ғарыш саласында кең қолданысқа ие. Осы саладағы әлемдік көшбасшы Boeing компаниясының да кәсіпорынға қызығушылығы тегін емес. Ал бұл жаңа мүмкіндіктер. Ендігі мақсат өз елімізде осы іске лайықты заман талабына сай білімді мамандар дайындау. Елбасы Өскемендегі кәсіптік техникалық лицейлерінің біріне арнайы барып жай жапсарын білген еді. Бұл оқу орнында тәлім алушылар өндірістік білім беру жүйесімен оқып шыңдалады. Демек шеберханаларда кәсіпорындардың сұранысына байланысты бұйымдар жасайды. Мысалы жону цехында жылу насостарына арналған құрастыру бөлшектерін қосалқы тетіктерін жасап дайындайды. Мұндай қондырғы Шығыс Қазақстанның инженер мамандарының ойлап тапқан білімнің нәтижесі. Іс сапары барысында Нұрсұлтан Әбішұлы маңайдағы ауылдарға да ат басын бұрған еді. Пригорный кентіндегі 9 мекеме орналасқан кешенге бас сұқты. Онда пошта, полиция, салық комитеті, мал дәрігерлік бөлім, тіптен емханада бар. Бұл тұрғындарға қызмет түрлерін қолдануға өте қолайлы. Біз осыған ұмтылуымыз қажет. Осындай игі тәжірибені Қазақстанның барлық елді мекендеріне енгізу керек, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Семей ядролық алаңдағы сынақтардың тоқтатылуынан бері 20 жыл өтті. Бұл елеулі оқиға да ел басшылығының назарында. Әрине өткен жылдарға зер салсақ, сол баға жетпес маңызды шешімді қабылдаған да қазіргі президент Нұрсұлтан Назарбаев. Кезінде еліміз кеңестік одақтың құрамында болған кезде халқымыз екі алпауыт мемлекеттің текетіресіне, суық соғысына, тітіркене, қорғана, қобалжи қарады. Ядролық қару әскери қуаттың түрі, қорқытта қорғанудың амалы болды. Соған қарамастан Нұрсұлтан Назарбаев Семей өңіріндегі сынақтарды тоқтатты. Центральное руководство в Москве, военно-промышленный комплекс бывшего Советского Союза продолжали попытки снова начать. Просили взорвать хотя бы три, хотя бы два, хотя бы один ядерный заряд. Но мы были непреклонны. Желание народа и настроение было таково. Содан бергі 20 жыл ішінде тек қана тұрғындардың жағдайын оңалту мен сол өңірді тазартып өңдеу үшін мемлекет
34 миллиард тенге қаржы жұмсады. Считаю также необходимым, чтобы в Семей был сформирован кластер радиологической медицины. Он смог бы объединить усилия медицинских центров Казахстана по диагностике и лечению онкологических заболеваний, вызванных радиацией. Государство сделает все, чтобы будущие поколения не почувствовали на себе отравляющее дыхание Семипалатинского полигона. Сонымен қатар Семей өндірістік саласы дамыған, гүлденген өңірге айналу керек. Қазірдің өзінде Семаз кәсіпорны жылына 1200 автобус пен 3000 трактор жасап шығаруды жолға қойды. Тұрақты жұмыс орнымен жүздеген адамдар қамтылды. Мемлекет басшысы өндірістік жаңа бөлімнің іске қосылуына куәгер болды. Сол күні көп балалы отбасына бағалы сыйлықтар трактордың кілттерін табыс етті. Өскеменде ол аймақаралық инвестициялық форумға қатысты. Қазақ мырыш кәсіпорнында болып қайтты. 2006 жылы мұнда электролиз цехының құрылысы басталған болатын. Сенцово-центровый Өскеменогорский комбинат постоянно совершенствуется, обновляется. Прошлый раз я приезжал, был свидетелем создания по очистке газов в цинковом производстве. Сегодня я посмотрел новое производство, которое вводится в следующем году. Аймақта атом өнеркәсібі қуат алып келеді. Үлбі металлургия зауытында тантал ұнтақтарын шығару мен берил өндірісі дамыған. Атом станцияларына отын дайындаудың қол циклы жолға қойылған. Заманауи нанотехнологияны да осында қолданады. Ең бастысы барлық ізденістер өздерінің жемісі. Жаңашылықты аймақ аграрлық саласы да ұмытпаған. Мысалы, аумағы 5 гектардан аспайтын жылжайдан әдеттегіден 2 есе артық өнім алған. Демек, әр шаршы метр жерден 30-тың орнына 55 килограммнан қызанақ өсірген. Бұл жетістікті президент атап кетті. Оның назарынан облыс орталығының дамуында тыс қалған жоқ. Айта кетсек, сол уақытта аймақтың бас қаласында тағыр тың жаңалық болған еді. Ені 6, ұзындығы 12 метр. Алыстан мемұндалайтын жалау қаланың ең әдемі табиғатының аясында 522 метр биіктікке орнатылды. Ал тау бөктерінде ақ тастармен Қазақстан сөз жазылған. Осындай өзгешеліктер облыс орталығының сәулетті аудандарында жиі ұшырасады. Мысалы, 2010 жылы өткен 7-ші аймақаралық ынтымақтастық форумына келген қатысушыларды қала гүлзарлары Астана Мәскеу деген жазумен қарсы алған. Алғашқы рет Шығыс Қазақстан жерінде екі мемлекеттің Қазақстан мен Ресейдің басшылары жолығып, тығыз байланысты нығайтудың жолдарын көздеп пікір алмасты. Сол кездің өзінде шекаралас аймақтардың 3000-нан астам бірлескен кәсіпорындары іс атқаратын. Только за 6 месяцев текущего года товарооборот между нашими странами превысил 8 миллиардов американских долларов, то есть превысил прошлый соответствующий период на 40%. Уроки самого масштабного в истории экономического кризиса и сложного по климатическим условиям текущего года еще раз убеждают всех нас, что альтернативы тесной интеграции нет. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласының ұйымдастырған көрмесі де қонақтардың көңілінен шықты. Мы ходили, только что вот смотрели выставку, и вместе с Настаном Бишевичем с удовлетворением отметили один факт. Там есть реальные образцы взаимной кооперации. Не бумажные, а реальные, работающие. И, конечно, наша задача, задача всех здесь присутствующих, заключается в том, чтобы количество таких продуктов увеличивалось. Форум өз кезегінде шекаралас елдердің кәсіпкерлерінің өзара қарым-қатынас орнатуына ықпал етті. Екі күн ішінде олар 33 іскерлік келісім шарттарға қол қойды. Форумның ресми жұмысы аяқталғаннан кейін президент өнеркәсіп нысандарын өз көзімен көріп аралауға асықты. Титан магний комбинатында жаңа зауыт іске қосылған. Ол титан құймалар мен қоспаларының 4-ші сатыдағы өндіреді. Қуаты жылына 11 мың тоннаны құрайды. Жалпы бұл жобаға 12 миллиард теңге жұмсалған. Түрлі түсті металлургияның тағы бір алыбы Қазақ мырыш жетістіктерімен мақтана алады. Мұнда бірегей мыс балқыту зауытының құрылысы аяқталған.
шығарылатын өнім катодтық мыс. Заманауи технологияның қолдануына байланысты шығын 0.18-ге төмендесе, кенінен бағалы металдарды бөліп алу көрсеткіші 97%-ға жетіп отыр. Ал күкірт қышқылын өндіру цехін іске қосудың арқасында күкірт диоксидінің зиянды қалдықтары жылына 13 мың тоннаға қысқарады. Каждый год что-то новое вводится, по моему поручению. Наши инвесторы, руководство комбината делает каждый год лучше, лучше и хорошо. В советское время серы выбрасывало 100 тысяч тонн. Сейчас снизили 5 раз. Если на эту технологию еще переведем свинец, то вообще город станет очень чистым. Өндірісті дамытмен қатар, кәсіпорындағы әлеуметтік салада ұмыт қалған жоқ. Қазақ мырыш Өскеменде жаңа балалар бақшасын, теннис нысанын салды. Оның жолын үлбі металлургия зауыты жалғастырып, бүлдіршіндерді тәрбиелеу мекемесін салып, қалаға тарту етті. Сол кезде пайда болған Өскемендегі тағы бір бірегей нысан – ол этно ауыл. Город чище, улицы красивые, дома красятся. Детский сад я открыл большой, спортивный комплекс, теннисный центр открыл, так что в городе жизнь улучшается. 2010 жыл өкінішке орай тек жағымды оқиғалармен ғана есте қалған жоқ. Аймақты бұрын-соңды болмаған тасқын су жайлады. Апат сұранып келмейді. Ойламаған тұстан келген топан облыстың 54 елді мекеніне шығын әкелді. 12 ауылдың жүздеген тұрғындары баспанасыз қалды. 9 мың бас мал қырылды. Дегенмен небәрі 3,5 ай ішінде Тарбағатайдағы Жәндекей мен Көкжыра ауылдары қатты зардап шеккен нысандар қайта тұрғызылды. Мемлекет тарапынан облысқа белгіленген 9 миллиард теңгенің 2 миллиард 600 миллионы осы аудандағы қалпына келтіру жұмыстарына жұмсалды. Елбасы осы мекендердегі жаңа салынған үйлерді, амбулаторияны, жалпы құны 980 миллион теңге тұратын жаңа мектеп құрылысын аралап өз көзімен көрді. Иә, қандай жағдай болмасын, ол әркез халықпен бірге. Мен өзім әдейі тапсырма беріп, көрдіңіздер ғой. Үкіметтің бастығы келді, министрлер келді. Мына төтенше жағдайлар министрлігі осында болды, облыстың әкімі шықпады. Мына маусымнан бері қарай 3 айдың ішінде мынаның барлығын салып тастадық. Бірақ бұл қарқынды құрылыстың бас қаны еді. Қалаларда тұрғын үй бағдарламасы бойынша көп қабатты сәулетті үйлер тұрғызылуда. Жібек маталар комбинаты мен Куленов кентіндегі жаңа тұрғын үй кешендері күннен күнге бой көтеріп келеді. Облыс орталығының маңындағы Новояуленка ауылында 2011 жылдың жаз маусымында оралмандарға арналған жаңа ауыл пайда болды. Сол кезде жоспарланған 700 үйдің 363-ші тұрғызылған еді. Қоныс тойын қуанышты бөліскен президентті қандастарымыз шаржая қарсы алды. Ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілердің де елбасы мен бөлісетін жетістіктері жетіп артылады. Өскеменде 12 жыл бойында тоқтап қалған сүт зауыты қайта қалпына келтіріліп, енді жылына 30 мың тонна пастерленген сүт өндіреді. 150 адам жұмысқа орналасты. Осы жаңа өндіріс алаңында Нұрсұлтан Назарбаев өңірдегі кәсіпорын жетекшілерімен кездесті. Жергілікті өндіріс өнімдерімен қатар жаңа автокөліктерді көріп шықты. Азия авто көлік құрастыру зауыты ауқымын кеңейтіп 4 жаңа марканы қолға алған. Бұл көліктердің жүргізушілерге ыңғайлы, жайлы екенін елбасы атап өтті. Дегенмен елбасын әсіресе қарапайым шығыс қазақстандықтар, 100-ден аса этнос өкілдері асыға күтеді. Бұл аймақта 80 этномәдени бірлестіктер құрылған және 6 достық үйі жұмыс істейді. Этникааралық келісім мен ынтымақ пен бірліктің бастау алар жері осы деп атап өтті мемлекет басшысы. Мы должны всегда помнить, что дружба, взаимопонимание – главная ценность. И мы обязаны передать это достояние нашим детям и внукам. Мы не должны забывать, что межэтнические отношения – это очень хрупкая конструкция. В Казахстане мы уделяем самое пристальное внимание стабильности вообще и межэтнических отношений и улучшаем благосостояние народа. Эта политика государства будет незыблемой. Шығыс жеріне көктем келді. Наурыз мерекесі, спорт сарайының маңында өткен ұлыстың ұлы күні, ұлы мереке ұмытылмастай ұйымдастырылған.
Арага бір жыл салып, елбасы 2012 жылы тағы да мұз айдынды. Бірақ ол спорт сарай емес, жаңа ашылған хоккей модулі. Аймақта хоккейді дамытуға барлық жағдай жасалған деді елбасы. 11 жастағы Руслан Сағынбаевқа қолдан бас қойылған сыйлық табыс етті. Кемон кәсіпорнында мемлекет басшысы аймақтың экспорттық өнім түрлерімен танысты. Жергілікті электротехникалық өнім, әлемдік металлургия, атом және химия өнеркәсіптерінде сұранысқа ие. Басты тапсырыс беруші Ресей Федерациясы. Сапасы халықаралық деңгейде дәлелденген. Наше предприятие как раз характеризует Восточный Казахстанский область как индустриальный. Здесь не только металлургия цветная, здесь производство продукции из урановых руд, здесь машиностроение, здесь литье и сельское хозяйство, все это есть. Отрадно, что область на 30% ежегодно наращивает экономику. И не забывает социальные вопросы. Я сегодня смотрел Ледовый дворец. Говорят, не хватает для молодежи. У вас самая большая обеспеченность детскими садами, 92%. Жилищное строительство, городское хозяйство очень хорошо развивается. Я рад видеть Ускеменогорск чистым, хорошим, побольше таких предприятий, как ваши, которые производят продукцию на экспорт и высокотехнологичные. Денсаулық сақтау саласындағы ауыз толтырып айтарлық жетістіктер аз емес. Аймақта инсульттық және кардиологиялық бөлімдер ашылды. Ана мен бала орталығы республикадағы медицина қызметін көрсететін мекемелердің арасындағы деңгейі биік бірегей деп атап өтті елбасы. Жалпы алғанда, тәуелсіздік жылдары аймақ бойынша өмір сүрудің орташа көрсеткіші 70 жыл болса, сәбилердің дүниеге келуі 41% артты. Демек, бұл біздің жетістігіміздің айқын көрінісі, деді өз сөзінде елбасы. Аймақ барлық бағытта да табысты дамып келеді. Соңғы 2 жыл ішінде облыста инновациялық өндірістер пайда болды. Олардың бірі Қазақстанда теңдесі жоқ газ тазалауға арналған электросүзгілер шығаратын технологиялық жабдықтар зауыты. Ал екіншісі айтас құсетін өңдеу зауыты. Оның өнімдері тұтынушылардың сұранысына ие болды. Әсіресе спорт саласындағы жаңалықтар айтарлықтай. Облыс орталығына сән беріп, қатар орналасқан спорт кешендері жаңа бассейн, олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова атындағы жеңіл атлетика манежі, жекпе-жек сарайы елбасы айтқандай, салауатты өмір салтын қалыптастыруға, ол саулығын нығайтуға ықпал етеді. 2015 жылы елбасы аймақтағы тағы бір маңызды медициналық нысанның ашылуына куәгер болды. Ол Семей радиологиялық орталығы, Қазақстандағы алғашқы радиациялық онкология орталығы. Бұл орталық жылына 6000 адамға қызмет көрсетеді. Мұнда тек өз республикамыздан ғана емес, көршілес елдерден келген қараушылар аз емес. Өңірде жеңіл өнеркәсіпте қарқынды даму үстінде. Семейдегі жаңа кондитер фабрикасы өз тәтті өнімдерін Ресей мен Қырғызстанға экспорттайды. Өскемен қаласында көптен күткен облыстық драма театрының құрылысы аяқталды. Көп жыл бойында қиындық туғызған тар бөлмелер, көрермен залындағы орындардың жетіспеуі сынды мәселелер шешілді. Міне енді бұл нағыз өнер мен мәдениеттің орталығы. Қазақ және орыс труппалары бірлесе қызмет етеді. Жаңа спектакльдер қойылады, ал көрермендер әсемде ыңғайлы ғимаратта нағыз өнерді тамашалайды. 25 жылда тәуелсіз елмен бірге Шығыс Қазақстанда күрделі өзгеріске енді. Небір қиыншылықтарды артқа тастап, жаңа асуларды бағындыруға қадам басты. Осы жолда сенім артқан, халықты жарқын болашаққа жетелеген ұлт көшбасшысы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Еліміз егемендігін алғаннан кейінгі 25 жылда Қазақстан халқы тарихи ерекше өзгерістердің куәгері болды. Бұл әр ұрпақтың басына беріле бермейтін бақ деп білеміз. Әлем картасында жаңа мемлекеттер пайда болды. Қоғамдық, саяси және экономикалық құрылымдар өзгерді. Мемлекеттік басқару түрлері де ерекшеленді. Елбасы жаңа заманға әлем таныған тәуелсіз Қазақстанды биік тұғырға қондырған тарихи тұлға ретінде қадам бастады. Алға қойған мақсат көп. Инновациялық технологияларды толық меңгеріп, әлемдегі дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу. Ең бастысы,
ілгерілеу бар. Біз тәуелсіз, ынтымақ пен бірлігі жарасқан елміз. 25 жылда еліміз басынан өткізген ұлы істерге тікелей ат салысқан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болды. Біз қазақстандықтар елбасы салған нұрлы жолмен болашаққа ширек ғасыр бойында нық қадам басып келеміз.